Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Халид. Кербұлақ ауданында коронавирусқа қарсы күрес қарқынды. Арнайы мониторинг тобы күнделікті сауда-саттық пен адам көп шоғырланатын жерлерді тексеріп тұрады. Күні бүгінге дейін арнайы топ 300-ден аса мониторинг жұмыстарын жүргізген. Төтенше жағдай кезінде ауданда 10-ға жуық әкімшілік іс қозғалып ескертпе жасалған. Сарыөзек кентінде 9 адам COVID-19 вирусын жұқтырып, аман-есен айығып шыққан. Олармен байланыста болған 176 адам дер кезінде ауруханаға жатқызылды. Ал қазір коронавирусқа қарсы күрес жүйелі жүріп жатыр. Мемлекеттік мекемелерде, сауда орталықтарында уақытылы залалсыздандыру жұмыстары жүріп тұрады. Санитарлық нормалар 100% сақталады. Барлығында перчатка, маска бар, дезинфекциялайтын антисептиктардың барымен толық қамтамасыз етілген, кіреберіске қойылған. Почтальондардың барлығы форма мен. Біз жаңағы зейнеткерлерге, бірінші, екінші, үшінші дәрежелі инвалидтарға, сөнінген тыл еңбеккерлерінің барлығына үйлеріне апарып береміз, зейнетақысын, жәрдемақыларын үйіне жеткізіп береміз. Ол үшін бізде жаңа хаттасушыларымыздың арнайы формалары бар. Санитарлық нормаларды қатаң сақтаған мекемелердің бірі халыққа қызмет көрсету орталығы. Кіреберістен адамдар кезекке тұрады. Араға шықтықты сақтайтын белгілер қойылған. Ал мекеме қызметкерлері толық қорғаныш құралдарымен қамтамасыз етілген. Келушілер мұнда күту қызмет алу уақытында ешқандай мәселе жоқ дейді. Кезекке тұрдық 10-15 минуттық. Дердің мәселесімен келген. Атында дер бар екен. Үкімет берген, соны отказной жазып. Әйбәт, жақсы бәрі қарсы алып жатыр. Жалпы ауданда бас аяғы 325 мониторинг жүргізілген. Төтенше жағдай кезінде 9 әкімшілік іс қозғалыпты. Ал осы жолғы тексеріс жұмыстары барысында бірнеше сауда орталығы әкімшілігіне ескертпе берілді. Бүгінгі мониторинг ескертпесі бойынша жаңағы территорияларын жаңағы дистанция біздің химзаводтар келіп территорияларын дезинфекция жасайды, бірақ әлде жаңа бір-екі сауда орындарында өздерінің жаңа автомаксының жоқтығы байқалды. Енді ол бүгіннен бастап аламыз деді, қамтамасыз етіп, сыртқы территорияларын дезинфекция жасауға қамтамасыз ететін болды. Мамандардың айтуынша, ауданда медициналық маска бағасы тұрақты. Кәсіпкерлер өз қаражаттарына арнайы бетперделер тігіп, арзан бағада дәріханаларға таратқан. Бұл жұмыс аудан басшылығын сауымен жүйелі жүргізіледі. Басты назарда. Рахат Рахымжанов, Абылай Хоттықпай, Жетісу арнасы. 1 миллиард 780 миллион теңге. Бұл қаржы Қапшағай қаласындағы 18 жобаға бөлінген. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында игілігін 288 адам көрмек. Оның 143-ы жұмыспен қамту орталығы арқылы алынады. Қазір осы орталықпен 110 жұмыс орны құрылды. Барлық нысанда жұмыс қызу. Білім бөлімінің 3 нысаны күрделі жөндеуден өткізіліп, 2 мектептің ауласы абаттандырылып жатыр. Қосқұдық ауылындағы мектеп іші әжетханасы жасалуда. Шенгелді мен Заречный ауылындағы жолдарға ағымдық жұмыстар жүргізіліп, Қапшағай қаласындағы Алматы мен Қонаев көшесінің тротуарлары ауыстырылып жатыр. Сонымен қатар шаһар қазандығын газ бен сұйық майға қосу, жылу құбырларын ауыстыру істері де атқарылуда. Жоспарлы іс жүйелі жүргізіліп, жергілікті тұрғындар жұмысқа тартылып отыр. Сәйкесінше ақша да игерілуде, себебі бақылау мен талап зор. Қапшағай қаласы бойынша бүгінгі таңда жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша 18 проект жұмыс істеп жатыр. Оның ішінде жаңағы абаттандыру, мектептің айналасын және күрделі ремонттары бар. Күрделі жөндеу жұмыстары бар, сонымен жаңағы жол жөндеу жұмыстары бар. Оның бәрі қазір бүкіл бағдарлама бойынша жұмыспен қамтылу орталығымен бірге жұмыс жасап жатырмыз. Негізінде мердігерлеріміздің бәрі уақытысында жұмыстарын тапсырамыз деп отыр. Уәдесін бер, бірақ сонда да біз өзіміз бақылауға алып отырмыз. Өзгеде жаңалықтарға ойса, бүгінде әлемде 8 миллионға жуық адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 436 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 4 миллион 200 мыңға жуық науқасты айықтырып қатарға қосқан. Әлем жаңалықтары келесі топтамада.
Грекияда жазғы туристік маусым ашылды. Демалыс мекемелері саяхатшыларды қабылдай бастады. Дегенмен әзірге грек жеріне 29 елдің өкілі ғана кіріп демала алады. Мұнда келушілердің барлығы коронавирусты анықтайтын тесттен өтіп, тексеріс нәтижелері теріс болған жағдайда ғана саяхатын жалғастырады. Бірақ биліктің мұндай шешімін жергілікті тұрғындардың барлығы бірдей қолдап отырған жоқ. Алайда шекараны ашу Грекия экономикасы үшін маңызды. Өйткені туризм мемлекет экономикасының басты саласының бірі. Испания маусымның 21-нен бастап Шенген аймағына кіретін елдермен шекараны ашады. Бұл туралы елдің премьер-министрі Педро Санчес мәлімдеді. Содан кейін билік өзге елдермен байланыстыратын шекараны ашуды да қарастырмақ. Үкімет басшысының айтуынша, енді шетелден келгендер міндетті карантинге жабылмайды. Айта кетейік, Испания коронавирустан ең көп зардап шеккен елдердің бірі. Індет таралғалы бері Пиреней түбегінде 243 мыңнан астам адам вирусты жұқтырып, дерттен 27 мыңнан аса науқас көз жұмыпты. Францияда тағы да нәсілшілдікке қарсы шеру өтті. Билік мұндай акцияға уақытша шектеу қойғанымен көшеге мыңдаған адам жиналды. Шеруді полицейлердің қолынан жапа шеккендердің туған туыстары республика алаңында ұйымдастырған. Көп ұзамай мұндағы ахуал шиеленісіп, полициямен қақтығыс болыпты. 30 адам қамауға алынған. Наразылық акциясынан кейін мемлекеттік кеңес елдегі төтенше жағдайға қарамастан шерулерді өткізуге рұқсат беру туралы шешім қабылдады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Садақ атудан облыс спортшылары Қазақстан біріншілігіне дайындалып жатыр. Республикалық чемпионат тамыз 42 айында жоспарланған. Айта кетейік, жерлестеріміз ел құрамасын түгелдей жасақтайды. Жетісулықтар былтыр лицензиялық турнирда үздік шығып, Токио олимпиадасына 4 жолдама жеңіп алды. Денис Ганкин, Ильфат Абдулин және Санжар Мусаев Нидерланды елінде өткен әлем біріншілігінде командалық есепте 6-шы орыннан көрінді. Бұл жерлестеріміздің Токио олимпиадасына жолдама алуына жеткілікті болды. Сонымен қатар, жекелесін бойынша да жетісулық мергендер дүбірлі додада ел намысын қорғамақ. Биыл қыста Алматы облысының жігіттері Қазақстан чемпионатының топтық сайысында бас жүлдені жеңіп алған еді. Физически, да, готовы, ребята, уже форму пришли. Спортшылар физикалық тұрысын алғанда бабына келді. Қазір техникалық, психологиялық дайындығын арттыруда. Біз аптабыстық болса да, жаңбыр нөсерлетіп жауса да, немесе ұйтқып соққан желде де жаттыға береміз. Өйткені басты мақсат, олимпиадада ел намысын лайықты қорғау. Ильфат Абдулин қазір бабына келіп қалды. Аптасына 5 рет 2 уақыттан тынымсыз дайындалып жатыр. Басты мақсат, спорттық бабын жоғалтпай, тәжірибені жетілдіре беру қажет. Ильфат Абдулин бұған дейін онлайн режимінде өзге спортшылардай жалпы дене дайындығын өткізді. Енді техникалық-тактикалық шеберлікті арттыруға күш салып жатыр. Енді олимпиаданы өзгерткеніне 2021-ге қатты әсер тигізген жоқ мен үшін. Әлі өзім жаспын, әлі дайындықты жасаймын. Қазіргі таңда формамыз өте жақсы. Әлі бірақ жетпеген жерлеріміз бар, соған жұмыс істеу керек әлі. Санжар Мусаев Қазақстан құрамасының белді мүшесі. Садақтан атумен айналысқанына 10 жылдан асты. Осы уақыт ішінде еліміздің бірнеше мәрте жеңімпазы болып, халықаралық жарыстардың жүлдегері атанды. Қазір 70 метр қашықтықта орналасқан нысанаға оқ атып, шеберлігін шыңдау үстінде. Егер де қазір аяқ астынан чемпион Қазақстан болатын десе, мен және менің командам дайынбыз. Жаттығу кезінде үлкендер жаттығатын кезде тек қана үлкендер 3 адам немесе 4 адам. Біз кішкентай балаларымызға жаттықпаймыз. Олар бөлек уақытта жаттығады, біз бөлек уақытта жаттығамыз. Енді арақашықтық бізде 1-1,5 метр сақтаймыз. Қауіпсіздік шарасын сақтаймыз. Жерлестеріміз індет сейіліп жарыс өткізуге рұқсат берілген жағдайда Қазақстан біріншілігіне қатысуды көздеп отыр. Ол тамыз 42 айларында Талғар ауданында ұйымдастырылмақ. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 20:30-да қорытынды жаңалықтарды жүздесеміз.